Азияның медиа басшылар Астанада бас қосады. Ертеңнен бастап, екі күн бойы Елордада Азияның медиа диалогы атты халықаралық шара өтеді. Бас қаланың 20 жылдық мерейтойына орайластырылған форум алғашқы рет ұйымдастырылмақ. Жиында Азиядағы медианың даму қарқыны талқыланады. Кездесуде аудиторияны зерттеу, радио форматын қалыптастыру, теле, радио, хабар тарату саласын заманға лайық дамыту мәселелері сөз болады. Шара шеңберінде семинар, конференциялармен қатар Азия радиосының ән фестивалі өткізіледі. Шараны ақпарат және коммуникация салар министрлігі, Азия тынық мұхиттық хабар тарату ондағы және Қазмедиа орталығы компаниясы ұйымдастырылмақ. Форумға Азия тынық мұхит елдерінің ұлттық және аймақтық хабар тарату бірлестіктерінің жүздеген аса өкілі қатысады. Сонымен қатар, қазақстандық медиа менеджерлер мен журналистердің осы іс-шараны ауқымды түрде насихаттауға атсалысады деп үміттенеміз. Телевизия мен радио жоғары технология бойынша әрдайым дамып отыру қажет екенін бәрімізде жақсы түсінеміз. Қазақстан бұқаралық ақпарат құралдары да бұл үрдістен қалыс қалмауы тиіс.